WhatsApp көшбасында Fortuna порталының жүргізген кезекті рейтинг нәтижесінде танымал мессенджерге нарықтың 44%-ы тиесілі. Екінші орынға Telegram ие. Павел Дуровтың өнімі биылғы рейтингте Facebook мессенджерді басып озып, 31% көрсеткішпен екінші орынға жайғасты. Сәйкесінше 21% нәтижемен алғашқы үштікті Facebook мессенджер қорытындылайды. Осыған орай Дуров Мырза өзінің жеке Telegram каналында былай деді. Бұл біз үшін үлкен жеңіс. Осыдан 5 жыл бұрын Telegram-ның нарықтағы үлесі 5% ғана болатын. Қалған 90%-ды WhatsApp пен Messenger теңдей бөлетін. Қазіргі жағдайда өздеріңіз көріп тұрсыздар. Ендігі мақсат WhatsApp пен арадағы алшақтықты жою. Google-ға тиесілі YouTube бейне хостингінің бас директоры Сьюзен Ваджицки отставкаға кететінін жариялады. Ол жобаны 2014 жылдан бастап басқарды. Ваджицки Google-дың алғашқы қызметкерлерінің бірі болды. Ал 2006 жылы ол компанияның негізін қалаушылар Ларри Пейдж пен Сергей Бринге танымал болған бейне хостингті сатып алуды ұсынған. Қызметкерлерге жазған хатында Ваджицки отбасына, денсаулығына және жеке жобаларына назар аудару үшін қызметінен кету туралы шешім қабылдағанын хабарлады. Мұрагер ғазырдың өзінде белгілі, бұл YouTube өнімінің қазіргі директоры Нил Мохан. Жаңа башының танымал хостинг жұмысына қандай өзгерістер әкелетінін жақын арада көреміз. Tesla компаниясы қауіпсіздік белдіктеріндегі ақауларға байланысты ақшы нарығында 24 мыңнан астам Model 3 электромобильдерін қайтарып алады. Мәселе мынада, 2017-2022 жылдар аралығында ақшыда шығарылған кейбір Tesla Model 3 электромобильдерінің сол жақ қауіпсіздік белдігін ілгегімен екінші қатардағы орталық қауіпсіздік белгін бекіту дұрыс жиналмаған болуы мүмкін. Дереккөз бұл мәселе зауыттық ақау емес екенін айтады. Өйткені ол Model 3 иелері қызмет көрсету орталықтарына барғаннан кейін ғана пайда болған. Tesla-ның ұлттық жол қауіпсіздік басқармасына берген есебіне сәйкес, компания техниктері қауіпсіздік белдіктерін бекіту алдыңғы қызмет көрсетуден кейін дұрыс жиналмағанына назар аударды. Айта кетейік, компания Model 3-те қауіпсіздік белдіктерін дұрыс жиналмауға себеп болған бірде-бір жол көлік оқиғасы тіркелмегенін атап өтті.